30 күндік ораза аяқталып, 3 күндік ораза айт басталды. Есігірген баладан еңкейген қарияға дейін осыған орай бүгін мешітке жиылып, дін ислам жайында уағызға қанығып, айтулы мерекені айт намазын оқудан бастады. Саламатсыздар ма? Студияда мен Ақмарал Майгөзова, исламды дін ретінде мойындап қабылдаған ағайын мерекелеріңізбен. Бүгін бізде қонақта Әбдімтәлі Дәуренбеков мырза, облысымыздың бас имамы. Қайырлы кеш, студиямызға кеш келдіңіз, қош келдіңіз, кешіріңіз. Әбдімтәлі мырза, үш күндік ораза айтты, тойлауға кірісіп кетті мұсылман ағайын. Оразаны қалай атқардыңыздар? Жоспарлаған шараларыңыз ойдағыдай өтті ме? Осы 30 күндік оразада. Енді жоғары деңгейде деп айтуымызға болады. Өйткені биыл жаздың ең ұзақ мерзіміне аптаптың ыстық уағына келсе де халықтың ораза ұстауға дегені, ораза ұстап және құлшылықтарын жасап қалуға деген ықылас жоғары болды. Ол, мысалы үшін, әдеттегіден көрі бізге көбірек жұмыс жасауымызға, яғни олар үшін құлшылықтарын дұрыс орындауға мүмкіндік жасап беру, ауыз ашарларын дұрыс орындау жалпы осы мәселелердің бәрінде бір қанша іс-шаралар атқарылды. Сонымен бірге бұл айда биыл, мысалы үшін, қайырымдылық іс-шараларында бұрын тек қана ақшалай беріп қана қоя салатын еді, биылдар мысалы үшін ұн беру, ұн тарату, немесе азық түрік тарату, немесе киім кешек ретінде зекеттерін беру мәселелерді көтеріліп біраз жұмыстар атқарылды. Ондағы ырысқа еш әсерін тигізген жоқ дейсіз ба? Ыстық керісінше адам осы мысалы үшін өткен жылға салыстырғанда биыл екі есе көп деуіміз керек. Мысалы үшін былтырлар ораза ұстаушылардың саны да аздау болып келетін және намазға келушілердің де саны мешіт толмайтын. Енді биыл мешіт толып, барлық қала мешіттерінің барлығы жағдайы солай. Екінші мәселесі, өткен жылдар түрлі сұрақтар қойылатын. Мен ақша салсам бола ма, күн ұзақ қой, немесе осы ыстығында кейін ұстап берсем бола ма деген мәселелер жайлы көп сұрақ қойылатын. Биылғы жылдарда бар жоғы екі ақ сұрақ келді. Бір темір жолында істейтін кісінің аптапқа шыдай алмағандығы, осы ауыз ашуға мәжбүр болғаны, екінші дәл сол секілді ол да бір шаруашылық жұмысымен айналысып отқан кісінің бір күндік қана осындай ыстыққа тап болып, әсіресе кеше оразаның бас кездерінде 50-ге шейін көтеріліп келген уақытта ыстық сол уақыттарда осындай оразалардың ашуына мәжбүр болды. Ал басқа жалпы 99-99% бұл ыстықты, бұл қиындықтардың бәріне шыдап бағуды өздеріне мақсат тұтып және соны көрсете білді. Аудандарды араладыңыз ба? Біздер енді комиссиялар менен дерлік барлық аудандарымызды аралап шықтық. Ауыз ашарларына қатыстық. Өзімде мысалы Темір аудандарына бір емес екі мәрте барып қайттым. Одан өзге Мұғалжар аудандарының Шалғай ауылдарына, мысалы үшін уақыты поселкесі болып саналатын Жаңа жол, немесе Темір ауданының Шұбаршы елді мекендеріне барып осы халықтармен кездесіп, ауыз ашушылармен жолығып қайттық. Ол жақта да дәл осындай, жалпы оразаға деген өздерінің жүректерінде қуаныштарын білдірді. Және бұнда қандай қиындық болса да, керісінше ол қиындықтардың бәрін Алланың сынағы, немесе көбірек құлшылық жасауға, немесе мінәжат жасаудың мүмкіндігіне үлкен септігі бар. Яғни жүректен шығып жасалатын құлшылық деп өздерін мақтан тұтып жатты. Өткен оразада өз қарамағыңыздағы қызметкерлеріңізге алдарына қойған талап тапсырмаларыңыз болған болса, осылар орындалды ма осы оразада? Дерлік барлығы да орындалды. Енді бұл жерде Рамазан айында не ұйымдастырылады? Басты ұйымдастырылатын нәрсеңіз ауыз ашарлар, қайырымдылық шаралар, кездесулер. Бұл шаралардың барлығы өткізілді. Әрине үлкен конференция немесе бір спорттық шаралар ұйымдастыра алмайыз, өйткені күні бойы ораза ұстаған кісілерге ондай нәрсе беріледі. Ал енді ауыз ашарларды біздің барлық мешіттеріміз өткізілді. Екінші мәселесі қайырымдылық мәселелерді апта сайын, әр жеті сайын біздерді ауданның имамдары өзі қарамақтарына бөліп алды. Мысалы мына жетіде Байгенайдан осында қайырымдылық шара жасалады, жоқ жетіктерге тамақ, азық ауқат таратады деген секілді шаралардың өзі жоспарлаған жоспарларым бойынша бәрінде орындап болды деп айталамыз. Оның ең бастысы айта кетек керек, мақтаныш ретінде де айтамыз болады.
Бұрын біздерде осы Рамазан айында оқылатын намаз бар, тарауық дейтін. Сол тарауықта сол 30 күн ораза бойы ішінде сол кешке құптан намазынан кейін Құранды бастан аяқ жаттаған, яғни біздерде қари деп айтылады, Құран жаттаушы хафиздер, солар шетелдерден немесе көрші мемлекеттерден алдыратын. Биыл енді мен өзім Нұрғасырда өзім облыстық мешітте 3 жылдан бері арнайы осы ақтөбелік жас маман Құран жаттаған, бірақ Пакистанда жатып келген, соны маман ретінде пайдаланып 3 жылдан бері шыңдап жатырмын. А биыл мысалы қалалық мешітімізде де өзі осы ақтөбелік азамат бастан аяқ толықтай халыққа Құранды жатқа оқып берді. Бұл деген сөз енді өзімізден мамандар шыға бастады, жемісін көре бастады. Жалпы Құранды бастан аяғына дейін жатқа білетін мамандар қатпа? Негізі бұл маман өте тапшы маман. Қазақстанға, Ақтөбе облысына. Барлық республикамыз бойынша тапшы, бірақ мысалы үшін орталық қалаларда, ол жақтарда табылады. Мысалы үшін Алматы, Астана секілді, немесе оңтүстік Қазақстанның Шымкент, Жамбыл қалаларында ол жақтарда табылу жеңіл, ол жақта көбірек. Ал батыс Қазақстан облыстарында, солтүстік Қазақстан облыстарында, тіпті шығыс Қазақстан облыстарында бұлар тапшы. Республика бойынша. Бірақ енді әрине ол арнайы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты Астана қаласының маңындағы елді мекенде, Қосшы деген елді мекенде арнайы балдар сол Құранды жатқа үйрететін медресе бар, бірақ ол да әлі толықтай бүкіл республикамызды қамтамасыз ете алмайды. Ал басқа медреселер, мысалы үшін бізде өзіміз мамандарымыз, өз мамандарымыз өзіміз қалыптастыру мақсатында, мысалы бұрын жаттаған немесе жаттау қабілеті жақсы мамандарды, жастарды, яғни сол Құран жаттатырып, маман етіп қалыптастырып жатырмыз. Ораза айында, 30 күндік ораза айында енді мешітке келіп, садақа салушылардың қатары көп, адамдардың саны көп. Ораза айы аяқталғаннан кейін осы садақаның қорын жариялау мешіт міндетті ма, әнде жариялмай қоса да олама? Жалпы жариялап жату, немесе істеп жатқанды толықтай айтып жату міндетті емес. Яғни ол біздің неміздің ережемізге жататын міндеттерге кірмейді. Бірақ біз, мен өзіміз мысалы Ақтөбе облысы бойынша жылда көктем айларында, яғни көктем айларының басында осы халыққа осы жылдығы есемізді береміз. Мысалы үшін, бұтыр садақадан бейді мұнанша түсті, оның мұнаншасы мұнаншасы мұнсалды, мұнаншасы мұнаншасы жетті, немесе артылды, қалды деген секілді. Өзге садақаларды, содан өзден өзгеде облыс бойынша бір жылды жасаған жұмыстарымызды, мысалы қайырымды шаралы мұнанша сала бойынша, конференция, кездесулер, сол секілді семинарларды барлығын біз есеп ретінде халыққа жариялаймыз. Ал енді оның жарияласы да артықша несі де жоқ, яғни болады жарайлауына. Олай болатын болса, биылғы оразда қанша халықтан садақа жиналды? Мысалы үшін, мен өзім Нұрғасыр мешітімді айта аламын. Әлі мысалы үшін жарта, яғни алғашқы, яғни 2-10 күнде, яғни 20 күннің ішінде 4 миллиондай түсті. Енді әлі енді үшінші несін ашады, ол да мүмкін 1 миллион 1,5 тіпті 2 миллионды түсуі мүмкін. Әрбір тиынның, әрбір теңгенің санауы бар дейсіз? Әрине, біздерден де бұл 5 миллион түсті деген менен де, мысалы үшін Нұрғасыр мешітінің өзінің айлық коммуналдық шығыны жаз айларында 2 миллион 300, 2 миллион 400, ал қыс айларында 3 миллион 200 шейін кетіп қалады. Бұл енді бірақ енді жыртыққа жамау деген секілді әйтеуір бұл жерде мақсат халық көбірек садақа берсе, олардың біз енді бұл мешітіміздің жағдайын көтеріп алу емес, керісінше сол халықтың ниеттері, олардың тілектері, берген садақалары, олардың құлшылықтары қабыл болсын деген мақсатта жасаймыз көбірек. Мен өзім мысалы үшін имамдарымызға айтылып отырғанда, дұрыс, ол 7 теңге тастай ма, 70 теңге тастай ма, қысқасы көбірек халықтың садақа беруге біз үйретуіміз керек. Өйткені Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам айтқан, садақа бәлені қайтарады. Біз енді бәле деген не? Тек менің басым жарылып қалмаса болды деген мәселе емес қой. Мысалы үшін біздер білмей ғайбат, біреудің сыртынан жалған тоқуымыз мүмкін, ғайбат сөйлеуіміз мүмкін, немесе әдейі де күнә істеуіміз мүмкін, немесе біреуге әдейі зұлымдық жасауымыз мүмкін. Сол секілді нәрселердің барлығын
күнәләрін кешіру үшін осындай аз болдыма көп болама мешіттерге тиісті орында садақа беріп дағдыланса халық, ол елде мысалы уақытылы жаңбыр жауады, ол елде мысалы еккен егіндер бітеу шығады. Мысалы үшін әзір шегертке басып кетіп жатыр, анаусы дейді, қуаңшылық неше жылдан бері, қуаңшылықта иә жаңбыр несі де осының барлығы халықтың дергезінде, дергезінде садақаны беріп тұруды өздеріне дәстүр немесе үрдіс етіп алмағанның салдарынан. Басында іс түскен уақытта жүгіріп барып садақа беруге жүгіреді, ол кеш. Айтады пайғамбарымыз, садақаны сау кезде бер деген. Сондықтан бұл жердегі мәселеде садақа жинап бітір, садақа болсын. Мысалы үшін кейбір азаматтарын тыңдап қаласың, енді айтады, мен мешітке бергеннен гөрі жетімдерге бердім. Жақсы, қай жерге берсеңіз, ол жерге беріңіз өз еркіңізде. Енді әзіргі таңда жетімге сіз бір өзіңіздің отбасыңызда бір садақа бітір садақа бердік, бір адам басына 200 теңге, 5 адам болсаңыз 1000 теңге. Сіз бір жетімге 1000 теңге бергенмен оның әлеуметтік жағдайын түзетіп қоймайсыз. Ал енді бір мәрте бердіңіз, сонымен қалды біріншіден. Ал енді жалпы мешіттерге берілсе, бұл жерде мәселе мысалы үшін түкірсе көл болады. Көл болады. Бірінші, екіншіден адам баласының жалпы мешітке деген қанша оның мамандарына немесе атқарып жатқан кісілеріне көңілі толмағанменен мешіттің өзіне деген ол жүрегінде сенім бар. Мешіт жаман ба жоқ, қызметкер ме десең айтады, қызметкер болды. Жалпы сіз мешітке беріп отырсыз, қызметкер емес деген сияқты. Екінші мәселесінде егер де осы нәрселердің бәрін әдетте мысалы үшін пайғамбарымыз сол айтады, біздер айтамыз ғой береке қайда деп. Мен біз жас болдық, бізде заманымызда әзіргідей нақ сол әкемнің немесе атамның заманындағыдай тоқшылық болмаса да тоқшылық болды, а бірақ бүгінгідей емес еді. Мысалы үшін үйде 5 бала болса, мен біз өзі 10 бала болатын болсақ, сол 5 балаға 10 балаға бір табақ қойылады ортаға, бір қасық болады. Сол бір қасыққа тамақты құйып береді, мен бір қасықты жеймін, менен кейін қарындасым жейді, одан кейін інім жейді, одан кейін айналып ағам жейді, қысқасы бір қасық былай. Сол тамаққа біз тоятын едік, әрі таласпайтын едік. Әзірше қалай болды? Әзір 5 балаңа 5 табақ қоясыз, яғни тарелкаңызды 5 қасықты бер, сонда да ол бір дастархан басына сыймай отырады. Бұл жерде түсінетін мәселе не? Бұл деген сөз барлықтан бір табаққа қол сала бер деген емес. Пайғамбарымыз сол сынып айтты, береке жиналған жерде болады деді. Тіпті пісірілген тамақтың қайсында берекелі болады десе, көбірек қол салынғанда деді. Ал енді біз қаншалықты бөлген сайын, мысалы үшін мейлі садақамызды бөліп берейік, анау бір жетімге берсін, анау оның берекесі жоғалады. Жалпы сондықтан да бір жерге топталса, көптеген азаматтарда осы садақа беру немесе зекет жинауда, мысалы үшін біздің ислам шариғатымыз бойынша зекет қоры деген секілді зекет жинайтын мекеме болады, орын болады. Енді ойлап көріңіз, мейлі сіз 2 миллион зекет бере қойыңыз, 2 миллион немесе 4 миллион беріңіз. Сіз бәрібір ағайыныңызға 2 миллионды тұтастай бере алмайсыз. Біріншіден өзіңіздің нәпсіңізді қоя бермейді оған. Екіншіден жалпы сіз 2 миллионды тұтастай бере қойыңыз, ол алған адамды 2 миллионды алады да сол сәтте істетіп немесе жоқ қылып жіберсе, ол өйткені ол ақша жинамаған адамда ақшаны сақтау немесе қолдану әдісі ода қалыптаспаған болады. Сондықтан мысалы үшін ислам мемлекеттерінде, кейбір мемлекеттерде арнайы уақф министрлігі деген бар, ол қалай айтады, ел жұрттың бәрі сол жерге зәкетін тастайды, ол жергілікті әкімшіліктерден әлеуметтік жағдай төмен отбасылардың тізімін алады да уақытылы мысалы үшін бір семья және әлеумет төмен отбасыға бір айға мысалы үшін 15 мың оның әйтеуір күнкөрісіне жарайды. Ал 15 мыңды ай сайын ол жәнде біздің пособиеміз секілді немесе пенсиямыз секілді тұрақты түрде беріп, тұрақты түрде берілгеннен кейін ол елдердің әлеуметтік несі де тұрақталып бастайды. Сондықтан да талам таражға тартқандан гөрі бір орталыққа жинап үйренсе адам баласы, ол жеп кетеді, алып кетеді, оның да жегенмен де оның артында тексеруші бар. Мысалы үшін бізде де арнайы ондық мүшелер бар,
Одан өзге де Қазақстан мұсылман діни басқармасында ревизионный комиссия дейді ғой, солардың комиссияларында бар. Біз де әрбір түскен қаражатты оң сол жұмсай алмаймыз, әр қайсын неге тіркеп, түбіртегін тіркеп, оны әрі неге есеп беріп отырамыз. Әзіргі уақытта діни басқарманда әзір бұрынғыдай қағаз жіберіп беру емес, барлық нәрсені есепшоттарын банк арқылы істеуді әзір міндеттеп жатыр. Ол да кез келген кәсіпкер бұл мәселені жақсырақ түсінеді. Зекетті ақтөбеліктер қалай түсініп жүр? Зекет төлеушілердің саны артып жатыр ма? Әлде тек садақа беру меншік келеді ма? Енді биыл мысалы үшін былтырғыға қарағанда едәуір жақсырақ түсініп жатыр. Ол бірақ көбіне көп сол мешітке келушілер ғана. Мешіттердегі жұмалардағы уағызды тыңдағандықтан, немесе имамдардың жеке бір баз бір үлкендікшілі жиындардағы түсіндіруінің арқасында. А жалпы халық әлі толықтай зекеттің мағынасын, мәнін толықтай түсінген жоқ. Зекет деген нәрсе жалпы шариғатта көбею деген мағынаны береді, азайту дегенді ұғындырмайды. Яғни зекет берген адамның малы еш уақытта азайып қалмайды, керісінше ол көбейетін болады. Ал енді бір бүкіл Бұқара халықтың бәрінің айыптаудан аулақпын. Әрине әлі толықтай көп нәрсені түсінген жоқ, кәсіпкерлеріміз де көп нәрсені түсінген жоқ, бірақ былтырға қарағанда едәуір түсінік қалыптасты. Мысалы үшін былтыр бір ақсақал келді Шалқар ауданынан деді, өзі малы бар, бала шағасы да бар тіршілікте. Сол кісі айтады, неге сендер біздің малдарымыздан зекет жинамайсыңдар? Мысалы үшін менің малым бар, мен өзім білемін. Сондай ұсынысымен келген екен. Зекет бермеген малдан, яғни зекет бермеген кісінің маңдай термен тапқан, алалдан тапқан мал болса да ол үшін харам болып саналады. Неге соны халықтарға айтпайсыз? Содан кейін жәндегі арам өлу, немесе түрлі аурулардың пайда болуы, немесе жәндегі ұры-қарылардың көбейіп кетуіне бұл үлкен септігі бар, кесірі бар деп, септігі емес кесірі бар деп осылай. Яғни бұдан айтайын деп жатқан не, халықтың уақыт өте келе дінге деген көзқарасы, түсінігі, зекет, садақа дегеннің мағынасын ұғынып, жүрекпенен, санамен емес, жүрекпен түсініп, осындай неге бұрылып келе жатқандығын көрсетеді. Кеш қымбатты теледидар көрермендері, көріп отырғандарыңыз Ашық әңгіме бағдарламасы, студияда Ақмарал Майкөзова. Бүгін бізде қонақта облысымыздың бас имамы Әбдімтәлі Дәуренбеков мырза. Саламатсыз ба? Тағы да кеш жарық дейміз, өйткені жарнамадан кейінгі енді Рика телеарнасына ауысып жатқан көрермендеріміз бар болуы мүмкін. Әбдімтәлі мырза, енді кадрлардың сұрағына тоқталсақ. Жалпы кадр мәселесі деп жатыр. Кейбіреулер тіпті имамдардың біліктілігіне күмәнмен қарайды. Десе де өзіңіз қарамағыңыздағы қызметкерлеріңіздің жұмысына қандай баға бердіңіз, біліміне? Енді әрине бұл қайын нәрсе болса да салыстырмалы түрде айтамыз. Толықтай барлық маманмен қамтамасыз етілді деп айта алмаймыз әрине. А бірақ 2011 жылменен әзірге салыстырғанда 70% имам молдаларымыз арнайы жоғары және орта оқу орындарын тәмамдаған, яғни білімі бар мамандармен қамтамасыз етілді. Енді кейбір кісілер айтып жатады, мысалы үшін бір жаназада көрген, немесе бір садақада кездескен, бір молда болды, білмеймін, атында білмеймін, әйтеуір былай деді. Жалпы молдасының кім екенді білмейді, имамы кім екенді, қанша осы ақпарат құралдар арқылы өзімізді жарнамалық секілді таныстырып, бүгінде түйткі мәселелерді айтып жатқан болсақ та, әлі де осы көпшілігі осы діндарлардың кім екенін, қандай маман екендігін көп білгісі де келмей ме, әлде солай. Сондықтан айтады, бір жаназада болғанда ол бәленше бір молда осылай деді деген секілді, сол арқылы имамдарға баға бергісі келеді. Енді бұл жердегі енді тек қана имамдар емес, бұл жерде айыпты қоғамда әсіресе белсенді азаматтарымыз дейміз, солардың көп кедергісі түседі. Яғни жаназасын, біреудің жаназасын, немесе құдай осындайларды
басқа бір кісілер билейді деген, мен өзім болында тауып келем, немесе өзім бір танысым бар, біздің ағайын, анау ожан өзім шешем деген секілді, белгілі мешіттерден маман алмастан, көлденеңді жолда жүрген, немесе өзін молда санайтын кісілерді алып барады, кейін осында сұрақтар туындап жатады. Бұл жерде өкінішті екі нәрсесі бар, өкінішті. Бірінші, сол садақа беріліп атқан, яғни өтіп кеткен аруақтарға сауаптың бару-бармауына көңіл бөлмеу. Өте өкінішті. Сіз бердім деп халға жариялағаныңыз бен рухани дүниежаны аттым, мен атап өттім, анамның 40 жылдығы, 100 жылдығы, 100-ін, 40-ын жылдығасын бердім деп айтқанмен ол барды ма, сауап бармады ма, оны ойлағысы келмейді. Екінші мәселе, имам молдалар шақырып тек қана Құран оқытып шығарып салу емес, келген жиналған жамағатқа, халыққа, жалпы өзінің әке-шешесін немесе кімге ас беріп отқан болса, соның сауапты жағын мол болу үшін бір шариғатты сауапты деген, яғни халықты тәрбиелейтін, имандылыққа баулайтын осындай уағыздардың кем болуы. Осының салдарынан, мысалы үшін, біздің көптеген жұмыстарымыз кері тартып отыратын болады. Жастар, мысалы үшін, оны көрмегеннен кейін, мейлі, мысалы үшін, бір жас бала бар, өсіп жатыр, қабілетті де бар, бірақ ол тек қана имам молдаларды жаназада немесе садақада көру мүмкін. Оның басқа уақытта бұндай қызық болмайды. Сонда не тыңдаса, сонымен ғана ол шектеліп қалады. Ал енді ол біздің қоғамда өмір сүріп отырған әрбір азамат біз үшін үлкен қымбат. Өйткені оның әрбір біреуі тіпті бір адамы қателесіп қалса да, немесе бір жас өзге діннің жетегіне кетіп қалса да, ол да біз үшін үлкен ауыр. Өйткені бір қоғамда, бір қалада өмір сүріп отырғаннан кейін бір отбасы секілді сезінеміз. Сондықтан да осы көпшілік азаматтардың айтып жатқаны негізсіз, ал жалпы мешіттеріміздің имам молдаларының сауаты жоғары деп айтуымызға болады. Мамандарды бірақ әрдайым шыңдап отыру қажет. Сол үшін біздер семинар өткіземіз, жылына 90-дық семинарлар. Оған арнайы Астанадан, Алматыдан, Нұрмұрағы университеттерінен мамандар шақыртып алып, оларға бүгінгі таңда туындап жатқан сұрақтардың шешімдерін, шариғи тұрғыда шешімдерін қалай жауап беру керек, қандай мәселелерде, қайсы аяттарды немесе қайсы хадистерді қолдану керек, осыны үйретіп отырады. Яғни имамдарымыз, молдаларымызды әрдайым дамыту үстінде отырамыз. Сынақтан өтпей қалып, екінші айналымға түсіп жататындар бар ма? Енді ел болғаннан кейін бәрі болады ғой. Бұл жерде бірақ мамандарымыздың жалқаулығынан емес. Кейбір, мысал үшін, маман бар, сөйлеуі жақсы, ықыласы жақсы, бірақ қабылдау төмен. А бірақ бізде программа бойынша, жоспар бойынша, мына уақытта мына нәрсені бітіру керек. Сол созылмалы нәрсеге тап болады. Бірақ енді сүрінгенде біратала дым білмегендіктен, немесе бұны ешқандай жұмысқа жарамайды деген мәселемен баға қойылмайды. Өйткені біздің әзір 63 мешітіміз бар, барлық мамандарымыз біздің көз алдымызда, яғни айнадай анық, кім қандай екен, қандай деңгейде екен, ол қай жерде оқып келгендігі, немесе оның қабілеті қай дәрежеде екен, бізге барлығы анық. Біз мамандарды құлату емес, бұл аттестация жасағанда да, семинарлар өткізгенде де, біз мамандарымыз шеттету емес, керісінше, мұны уақыт өткен сайын, халықта жаңа сұрақтар туындап жатады, өйткені жастардың әсіресе дінге деген қызығушылықтары, олардың сұранысы, олардың ізденістері, мынау ғаламтор арқылы мәселелерді қараулары күн санап өсіп жатыр. Ал енді баяғы бір немен қалып қойса, білгенімен шектеліп қалатын болса, бәсекеге қабілетсіз болып қалады дейсіз, ол ешқандай неге қоғамға жарамсыз болып қалады. Сондықтан да біз әрдайым шыңдап отыруымыз қажет. Бүгінгі туындап отырған сұрақтарға бүгін жауап беру керек. Ол ертең жауап берілсе де кеш. Өйткені бүгінгі ұғымменен кететін болса, көптеген жастар түрлі ағымдардың жетегіне кетуі мүмкін. Бештамақ елді мекенінде Алға ауданындағы ұлдар медресесі бар. Өткен жылдары жатақханасына байланысты сұрақтар туындап жатқан болатын. Осы сұрақ шешілді ма? Биыл одан түлектер түлеп шықты ма? Және ОБТ қажет емес оған оқуға түсетін болса, жалпы осындай бірден бір орын, ол соған деген қызығушылық танытып жатыр ма Ақтөбе жастары? Енді
Биыл мысалы үшін Ақтөбе медресесінен 18 бала тәмамдады. Соның 6-ы үздік, яғни қызыл диплом дейміз ғой, үздік бітірді, бірақ үздік болғанда облысымызда қалды ма? Енді ары қарай жоғары оқу орнына. Енді оның 4-ы ары қарай жалғастырамыз деп Нұрмұраққа кетті. Ал 2-ы негізі біздерде үздік оқу бітірушілерге, мысалы үшін, шетелдерден де сұраныс келіп жатады. Мысалы үшін, Египеттен, Түркиядан, Қазақстан мұсылман діни басқармасының ортасында келісім шарт негізінде сол екі азаматымыз Египетке өзінің оқуын жалғастырғысы келеді. Соларды, мысалы үшін, екі азаматымыз әзі осында, қалғандар 8-і, яғни орта немен бітіргендерді, әзір 8 баламыз, жалпы 8 баламыз Нұрмұрат университетіне тапсырды, а қалғандар қызметпен қамтамасыз етіліп отыр. Студиямызға қоңырау шалған көрерменіміз бар екен. 222-333 студиямыздың тікелей телефонының номері. Саламатсыз ба, құлағымыз сізде. Сауалыңызды қоя беріңіз, тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыз ба. Саламатсыз ба. Мына ораза айт құтты болсын бәріңізге. Сізге де. Мен мына имамға сұрап қояйын деп едім. Біз деген жұма кезінде кейде жаңағы ойлар уақтарға құран бағыштап барамыз. Сондайда жаңағы көпшілігімізді бірге кіргізіп, отырғызып жаңағы құран бағыштайды. Өткенде осы ораза айттың уақытында мен жаңағы не пітір беруге бардым. Сонда жаңағы молда құран оқып отырып, сот кісі қасында тұр, ұялы телефоны. Ұялы телефон шырылдады, екі көзі сода. Сосын анан соткіні алып, сөндіріп қасына қойды да, құранды қысқарса қайтара қойды. Оның бәрі енді бізге әсер етеді ғой, біз сол молдаға сеніп барғасын, ойлар оққа жаңағы құран бағыштап барғасын, сол кісілерге сеніп барамыз. Соны бір қадағалап, қарап, не істейтін адамдар бар ма? Рахмет. Сұрағыңыз өте орынды. Бұл мәселелерде, мысалы үшін, дәл сол кезде шағымдану қажет. Мысалы үшін, біздерде әрине жеке-жеке оқып беруге мүмкіндік жоқ. Енді қанша 30 адам ба, 5 адам ба, 20 адам ба кіреді, сол барлығынан бір құран бағыштаймыз. Ол жерде шариғатқа қайшы жер жоқ, ал енді жеке-жеке мүмкіндік бізде жоқ, өйткені уақытты талап етеді. Ал енді жалпы бұл қарындасымыз ба, апамыз ба сұрағы орынды. Егер осындай көңілге толмайтын бір келеңсіз жағдайлар кездесе қалса, немесе мысалы үшін жаңағы мешіт қызметкерлерінің қарсы алуында, шығарып салуында бір дөрекілік осындай нәрсе болса, тезде сол сәтте имамға немесе имам көмекшілеріне шағымдану керек. Екіншіне, бізге жақсырақ болады. Егер де жазбасы түрде, мейлі аты жөнін жазбай қойсын, айтып кетсе, біз осындай нәрсе толықтыруын талап етеміз, немесе қарастыруыңызды қажет етеді деген секілді сұрақтарменен қойылса, сол жақсырақ болады. Енді жәндегіде сұрақтар туындаған ақта, біз тез арада, мысалы үшін, оған шешім қабылдап, дұрыс шағын қалды. Ал енді оларға да кейде қиын, бір күнде кейде 3 адам, 4 адамға шейін ауыстырып тұруымызға мәжбүр боламыз. Сіз бар, мысалы, мен барсам, бір адам 5 минут отырып кетіп, мен ойлаймын, маған құранды осылай оқып кетіп. Ол қойған адамыз таңертең түске дейін жаңағы аузы көпіріп келген адамның бәріне құран оқи береді. Сондықтардан бір кейде осында бір жалығуға тап болып қалуы мүмкін. Сондықтан да осындай нәрсені айтсам, мүмкін бұрын 3 сағат сайын ауыстырып отырған болса, негізі күніне 4 адамыңыз бар құран. 4 адам қоямыз. Өйткені олай өйтпесек болады. Мысалы үшін жұма күндері көбірақ. Ал жай күндері 2 адам тұра береді, а жұма күндері 4 адамға шейін қоямыз. Сонда сұрақтар дұрысы имамға немесе жазбасы түрде қалдырып қойса, біз шешім қабылдаймыз. Тағы қоңырау шалған көрерменімізді тыңдап көрейік. 222-333 естеріңізге сала кетейік, студиямыздың тікелей телефонының номері. Саламатсыз ба. Алло, саламатсыз ба. Да, отырмыз. Мен ораза айт қабыл болсын біріншіден. Сосын сұрайын деген сұрағымыз, осы бір ай оразан ұстадық. Енді мына 6 күні бар ұстайтын шаба айы деме. Сол қай күннен бастап ұстау керек? Бұл да енді елдің, халықтың жалпы барша мұсылмандарын сұрап қойып отырған сұрақ деп айтуымызға болады.
енді Рамазан айының айты бірақ бір күн болып саналады. Енді 3 күнге шейін тойласа да рұқсат етіледі. Сондықтан бүгін айт намазы өтілді. Айт күні бүгін сонымен тәмам болды. 2 күні ертеңнен бастап, ары қарай 6 күн жалғастырып жіберуіңізге болады. Өйткені 30 күн ораза әр күні 10 күннің сауап жазылады, 300 болады. А кейінгі 6 күні ол 60 күн, яғни 360 күн. Ол 1 жыл ораза ұстағанның сауабына ие болады деген пайғамбарымыздың хадисі бар. Сондықтан да ертеңнен бастап 6 күн ораза ұстауыңызға рұқсат. Егер де бір жұмыстар, мысалы үшін сапарға шығуыңыз қажет болса, немесе кейбір мәселе кедергілер болып жатса, кейін де осы айдың ішінде, Шауал айының ішінде 6 күн ұстап беруіңізге болады. Рахмет. Тағы да бір көрерменіміздің сауалын тыңдап көрелік. Саламатсыз ба? Құлағымыз сізде. Саламатсыз ба? Мен Әбутәліп мырзаға сұрақ қояйын деймін, имамға. Менің қоятын сұрағым, жақында бір жақынымыз қайтыс болды, құдағайымыз. Сонда мешіттен екі молда келді, мүрдені сыртқа шығартты, жаназасын оқымай, бір жарты сағаттай уағыз айтты да, сосын машинаға салып, жерлеуге алып кетті. Осыны қалай түсінуге болады? Енді бұл да жаңындегідей сұрақ, жауап енді. Жалпы болған жағдайды біздерде қалай көбіне көп азаматтар шағымын несін өз несінде қалдырып қояды. Сондықтан да сіздер қай күні қай жаназада дер кезінде бізге хабар берсеңіздер, біз имамның жағдайын сұрап білеміз. Не үшін олай жасаған, не үшін көбірақ, ұзағырақ уағыз айтқандығын бәрін анықтаймыз. Енді жалпы жаназа оқымай жаназаны шығару шариғатта дұрыс емес болып саналады. Ол жаназа міндетті түрде жаназасы оқылу керек. Ал енді уағыз айту мәселесіне келетін болсақ, енді жаназаға келген кісілердің сапқа тұрған уақыттағы сауабын айтқымыз келетіні рас. Мысалы үшін жаназаның сабына келіп тұрыңыздар, жаназа намазы келгенше сыртта қарап тұрмаңыздар, сіздерге жаназа намазының сабында тұратын болсаңыздар, Ухуд тауында сауап аласыздар, жерлейтін барсаңыздар, екі Ухуд тауында сауап аласыз. Қысқасы, дүниеден өткен кісіні арулап шығарып салудың шариғи жорларын айтып қалғымыз келеді. Ал енді базыда болу мүмкін, мысалы үшін кейбір азаматтардан келіп жатыр, пәленше деген осы жарты сағат бойы бізге, біз күнде білетін сұрағымызды қайта-қайта айтып жатыр. Енді ол жаңадан болып отқан имам немесе жаңа бізге біздің штатымызда емес, біздің қарамағымызда емес имам болып қалуы мүмкін. Олар өздерін көрсетіп қалу үшін ел мені мақтасын, адамдар десін деген мақсатта кейде осылай өзім білерімізге, немеске уағызға көңіл беріліп кетуі мүмкін. Сондықтан бұрын мәселелердің барлығында дер кезінде ол бұл ешқандай бір шағымға немесе біреудің үстінен арыздану болып саналмайды. Керісінше қоғамда немесе өз ортамызда туындап жатқан мәселені тез арада бір ізгілікке түсіруге мүмкіндік туындайды. Рахмет. Имам мырза, өткен жылы Татарстан Республикасынан Ресейдің ең алғашқы бірінші деп деген атауы бар Ислам университетіне түсуіне үгіт насихат жүргізілген болатын. Және Татарстан мен осы Қазақстандағы Ақтөбе облыстық мешітінің өкілдерін арасында меморандумға, яғни үш жақты келісімге мәмілеге қол қойылды. Бір жыл уақыт өтті. Биыл жалпы жастар сол Татарстандағы Ислам университетіне қызығушылық танытып, құжаттарын тапсырып жатқандар бар ма? Бұл енді кадр мәселесін қайткенде тез, қысқа мерзімде қамтамасыз етеміз деген мақсатта жасалынған іс-шара. Әзір 23 бала қыз және ол бала бәрі қосқанда 23-те маман оқып жатыр. Бұл енді оқу орында дистанционный. Татарстанның Қазан қаласында Ислам университетіменен осы біздегі Аңсар талдау орталығының мекемесінде осы жерде сол арақатынастық оқу несі жүргізіп жатыр. Бірақ жалпы несі нәтижесі бар, әзір уақытта 23 бала оқып жатыр. Алдағы уақытта да оған ниет білдірушілер бар, оған да әзір іріктеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мына енді Рамазан айы болған екен, сәл оны қабылдау несінде сәл арғы сүргеніміз рас, кешіктіргеніміз қабылдау несін. Бұл жердегі мәселе қысқа мерзімде тез мамандарды қалыптастыру, енді түрлі салалар бойынша.
Енді біздің өзіміздің медресемізден де жылына 18-16 бала тәмамдалып отқан менен, әлі де болса да жергілікті мамандар қажет. Өйткені Алматыдан, Астанадан біздерге мамандар көп келе бермейді. Ал біздің ол жаққа барған балдарымызды ары қарай оқуын дамытқысы кеп қылады. Сондықтан да осы ара қашықтықтағы дистанционный дейді, сол да бір жағын пайдаланайық деген мақсатта жұмыс жасағанбыз. Эффектісі жақсы жағынан бар. Бағдарламамыз осымен тәмам. Көрермендерімізбен қош айтысалық. Қорытынды ретінде не айтар едіңіз? Жалпы барша ақтөбеліктерге, барша исі мұсылмандарға айтарым, бүгінгі таңдағы ең басты мәселе елдің ынтымағы бірлігі. Ол үшін мынау өзіміздің ата-бабамыз сан ғасырлап ұстап келген дінін дұрыс түсіну, мен намаз оқимын ба оқымаймын ба деместен соны дұрыс түсінуге атсалысу керек. Енді Қазақстан мұсылман діни басқармасы тұғырнама бекітті. Сол тұғырнаманы әрбір отбасы алып және соны балдарына, ұлдарына, қыздарына үйрететін болса, мыңдаған ағымда, теріс ағымда жүргендердің қателіктерін, оның тарихын оқып жатқанша, бір ғана өзіңнің ата-бабаң ұстанған дәстүрлі діннің тұғырнамасын біліп алсақ, онда көптеген мәселені шешер едік. Екінші мәселе, елді имандылыққа тәрбиелемейінше, әсіресе жастарды имандылыққа баулымайынша, біз келешекке толыққанды қадам бастық деп, немесе өркениетке қадам бастық деп айта алмаймыз. Осы мәселелерге нұқты барынша ел болып, бұл тек қана мемлекеттің немесе мешіттердің жұмысы деместен атсалысы жақсырақ болар еді деп білемін. Сұхбатыңызға рахмет. Қымбатты теледидар көрермендері, сіздермен бірге болған Ақмарал Алмайкөзова және облысымыздың бас имамы Абдымтәлі Дәуренбеков. Назарларыңызға рахмет. Сау саламатта болыңыздар.